Коронавирусқа қарсы екпе алған жандардың қатарын арттыру үшін әкімдік министрлік түрлі маркетингтік шараларды қолдана бастады. Бірі вакциналған жандардың арасында пәтер ойнатса, енді бірі көлікпен ақшалай сыйлық, телефонмен түрлі техниканы ұтысқа тігеміз деп жанталасып жатыр. Жақында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовте студенттер мен оқытушылардың денсаулығын қорғау үшін вакцина салуда ынталандыру шараларын қолдану керек деп тапсырма жүктеген еді. Бүгінде Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті екпе салғандарға жеңілдік жариялап отыр. Білім ордасы «Мен өмірді таңдаймын» атты акция жариялады. Осы акция 1 шілде мен 31 тамыз аралығында ұйымдастырылмақ. Коронавирусқа қарсы екпе алған 120 студент пен 50 оқытушыға арнайы сый дайындалыпты. Ақылы бөлімде оқитын немесе оқуға тапсырған талапкерлерге 5% жеңілдік. Педагогтарға 30 000 теңге көлемінде сыйақы төленеді. Ал студенттерге Нұр-Сұлтан, Түркістан қалаларына саяхат, фитнес-клубтың абонементі берілмек. Білім алушылар үшін, яғни студенттерге, магистранттар мен студенттерге оқу ақысына 5% жеңілдік, яғни 120 адамға. Сосын Нұр-Сұлтан қаласына 25 туристік жолдама. Сосын Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи, Арыстанба, Отырар қалашығына, Керуен сарайына 20 туристік жолдама.